son dos tortillas. Сөйтіп қалтаға салып қойыңыз, музейге бересіз, архивқа бересіз. Ал енді шашуды шаша беріңіз, апай, енді. Ол жүре берсін де, жүре берсін. Болды ма? Қандай кәмпиттер? Неге жауаптырмасын? Неге жауаптырмасын? Таныса беріңіздер, сосын газетке мақала шығардық мінекей. Қабида көрсетті Кабинетте дәрігер адамдар жоспарлаған болатын бір адамдар
сайында әртүрлі объективті субъективті факторларға байланысты осы жаз айларына қалды. Енді кеше біз іс-шараны кеше бастаған болатынбыз. Кеше облыстық семинар өткіздік. Мұғалімдеріміз арасында физикаға байланысты болғаннан кейін сіздер шақырған жоқпыз. Мектеп мұғалімдері қатысты, Назарбаев зияткерлік мектебінен қатысты, мүмкін ағайдың інісі қатысып, бәрі соны бейнетаспаға түсіріп алды. Сосын оның алдында түске дейін студенттердің арасында ғылыми жобалар конкурсын өткізген болатынбыз. Енді осы аудиторияны университеттің ғылым мекемесінің шешіміменен осыны өткізді, шешімін қабылдадық. Енді осы аудиторияны жабдықтауға қоса ағайдың тікелей шәкірттері, ағайдың ғылыми жетекшілігінің кандидат диссертациялық қорғаған шәкірттері бар. Амантай Баянер Амантайұлы Досжанов, Айгүл Алғажарова, Алмағамбетова, осы кісілер осының бәрін ремонт жасады. Сосын енді ана іс шараға орындық болған енді университеттің ректораты тікелей бағытқан және үшін басшылығымен осында біз кеше жасап бітіріп кеше түске дейін осы стендті әлді. Енді ағай 61 жылдан бастап өміріміз физика математика факультетін өткізген екен. Енді менің естігімде ағай лекцияны кванттық механикадан берді. Біздің группаға басқа да оқу топтарының кванттық механиканың физиканың тарауы бар. Содан лекция оқыды, одан кейін термодинамика стат физикадан оқыды, астрономиядан оқыды, электроника негіздері деген де оқыды. Сондықтан біз мына жерде кванттық механикадан арай кітап жазғаннан кейін бұл аудиторияға кванттық механиканың негіздерін, оның негізін қалаған физиктердің сөзін айтты. Мемлекет қарасаңыздар біз ал физикті ғана айтып осы кванттық механиканың негізін қалаған. Сосын енді балалардың есінде мына формулалар естеріне алсын деп мына екі жағына екі сол кванттық механикаға байланысты өрнектерді бердік. Енді төрт жағына ағайдың өмірбаяны, сосын бірнеше кітаптар шығарған ағай білесіздер, қызылорда қаласында қалалық кеңестің депутаты болды, білім қоғамының төрағасы болды, соған байланысты материалдарды осындай ақайлық болды жаңағанды өздеріңіз көрген шығарсыздар. Енді жоспар бойынша былайлай, енді ағайдың өмірбаянын танысып өтіңіздер. Енді мен айтпай ақ қояйын, бәрі барып бара жазылып шығып сөйледі. Одан кейін қазір біздің университеттің ректор міндетін атқарушы Бақытхан Жүнәбетұлы сөз сөйледі. Бейсен Қылышбайұлы деген сөйлесіп оқысы бола алмай отыр. Апай өзіңізден кешірім сұрап жатыр. Осы Алматыда халықаралық семинарда жүрген. Өмірбаянмен танысыңыздар. Сосын газетке мақала шығардық. Мақаланың авторы ағайдың әріптесіңіз Мұртаза Абдрахманов. 1937 жылы 9 қаңтарда Қызылорда облысының Жаңақорған ауданындағы Бекпен ауылында колхозшылар отбасында дүниеге келген. Бұл ауыл ежелгі қазақ елінің орталығы болған Санақ қаласының маңайында орналасқан. Балалық шағы сол қираған қорғаннан пайда болған төбенің айналасында өтеді. Осы жерде 7 жылдық мектепті бітіреді. Содан соң аудан орталығындағы интернатта тәрбиеленіп 1954 жылы орта мектепті үздік бітіріп шығады. Сол жылы жазда құжаттарын Алматыдағы ауыл шаруашылық институтының электр факультетіне тапсырады. Емтихан орыс тілінде жүреді. Жақсы бағалар алғанымен конкурстың өте жоғары болуына байланысты оқуға түсе алмайды. Осы жылдың наурыз айында қазақ СССР жоғары кеңесінің депутаттығына Жаңақорған және шет аудандары бойынша сайланған Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаевтың демеуімен сол кездегі Қызылорда пединститутына жолдама алады. Кетерінде хат жазып хабарласып тұр. Қаласаң алдағы жазда Мәскеуге оқуға жіберемін дейді Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев. Бірақ өмір өз ағысымен аға берді. Институт қабырғасындағы үстік оқу орнын көзге түседі. Жылда өткізілетін олимпиадаға қатысып жүлделі орындарды иемденіп жүрді. Студенттердің ғылыми одағына мүше болды. Факультеттің комсомол ұйымына жетекшілік жасайды. Институтта ұйымдастырылған домбыра оркестрінің белсенді мүшесі болады. Драмалық үйірмелерге қатысып, онда Ғабит Мүсіреповтің қозы көрпеш баянсұлу пьесасындағы қозы рөлін ойнайды. 1957 жылдың жасында Мәскеуде өткен жастар мен студенттердің бүкіл дүниежүзілік фестиваль аясында Алматыда ұйымдастырылған республикалық фестивальге облыс делегациясының құрамына қатысып, Ахмет Жұбанов бастаған қазылар алқасының қолынан домбырада ойнаудан лауреат атағы алғанда. 1959 жылы институтты математика және физика мамандығы бойынша бітіріп шығады. Институтты бітіргеннен кейін жолдамамен Қызылорда облысының Жаңақорған ауданындағы номер 53 төмен арам орта мектебіне барып, мұғалімдер арасында білімді ұстаз ретінде таныла бастайды. Жұбайы жұбанымен бас қосып, ұлды болады. 1961 жылдың күзінде Гоголь атындағы педагогикалық институт
комсомол комитетінің бірінші хатшысы, қалалық комсомол комитетінің бюро мүшесі деп сайланды. Оқытушы жұмыспен қатар бұл қоғамдық жұмысты 1961 жылға дейін атқарды. 1966 жылдың басында Қазақ СССР ғылым академиясының ядролық институтының жанындағы аспирантураға түсіп, жолдамамен Ташкенттің мемлекеттік университетінің физикалық электроника кафедрасына жіберіледі. 1971 жылы физика-математика ғылымдарының докторы профессор Шубек Георгий Николаевичтің жетекшілігімен Қазақ СССР ғылым академиясындағы физика-математика ғылымдары бөлімінің біріккен ғылыми кеңесінде 01-046 қатты денелер физикасы мамандығы бойынша диссертация қорғап, физика-математика ғылымдарының кандидаты ғылыми дәрежесін алады. Аспирантураны аяқтағаннан кейін Қызылорда мемлекеттік педагогикалық институтына аға оқытушы болып жұмысқа орналасады. 1970-1980 жылдар аралығында жалпы және теориялық физика кафедрасының меңгерушісі болып қызмет істейді. Кафедраның материалдық техникалық базасының нығаюына, кадрлар қатарының сапа жағының өсуіне, ғылыми жұмыстардың дамуына және оқу процесінің жақсаруына айтарлықтай үлес қосады. Осы жылдар ішінде институттағы қоғамдық жұмыстарға да белсене араласады. Институттың жергілікті комитетінің төрағасы, партбюро хатшысының орынбасары, партбюро хатшысы жұмыстарын атқарады. 1985-1993 жылдар ішінде осы институттың физика-математика факультетінің деканы болып жұмыс істейді. Электроника негіздері, вакуум алу және оны өлшеу, газдардағы торқ, фазис механика және тағы басқа да еңбектері жарық көрді. Көп жылдық еңбегінің негізінде 1993 жылы ресейдің жоғары аттестациялық комиссиясы Дәрбелген Жаңабергеновке профессор атағын береді. Кейін ол өз республикамызда нострификацияланады. Педагогика ғылымдарының докторы профессор Құдайқұлов Мәулет Әбдікәрімұлының ғылыми кеңесшілігімен 2000 жылы жасында Абай атындағы Алматы мемлекеттік университетіндегі диссертациялық кеңестің мәжілісінде университетте болашақ физика мұғалімдеріне электроника негіздерінен білім берудің ғылыми әдістемелік жүйесі тақырыбына докторлық диссертациясын қорғады. Осы жылдардың ішінде Құдайқұлов пен бірігіп лекция лектор, орта мектепте физиканы оқыту әдістемесі Басекеева және Алмағамбетова ғалымдарымен бірлестікте орта мектепте радиациялық экологиядан білім беру әдістемесі физикалық өлшеудің қателіктерін анықтау тәсілдері атты кітаптар жазды. Осы жылдардың ішінде Жаңабергенов оқу министрі, облыс әкімінің құрмет грамоталарымен марапатталды. Қазақ СССР мен СССР-дің оқу озаты грамоталары берілді. Оған орталық президиумының құрмет грамотасымен алтын медалін алады. 2001 жылы үздік ғылыми зерттеулермен жұмыстар үшін Баян Назарбаевтың бірінші сыйлығының лауреаты атанады. Бүгінде рухы асқан азамат бейнесі деген ұстазы ортамызда болмағанымен жұбайы шолпан апай бар. Екеуі тәрбиелеп өсірген төрт балаларынан өсіп өніп әуелі бәйтеректе шайқалуда. Үлкені Темірхан Новосібір университетінің физика факультетін бітірген, техника ғылымдарының кандидаты. Қызы Гүлша қазұудың математика факультетінің түлегі, физика математика ғылымдарының кандидаты. Екінші ұлы Бақытжан Алматының энергетика институтын тәмамдаған инженер. Кіші қызы Ләззат Алматы консерваториясын бітірген мұғалім. Барлығы да отбасылар. Өмір бойы деген осындай аяулы ұстаз алдында құрметпен масыйы отырып отбасы Шолпан апай мен ұл қыздарына немерелері мен шөберелеріне бірлік береке тілейміз. Ал бәйтеректің жапырағындай шайқалып өлгенде бүгінде тілейміз. Біз енді естелік ретінде ғой, естелік айтсаңыз, әрдені мен сөйті, алғашқы сөйті, қазір университетінің ректорымен сынақтарысы, физиканың айтылымдары докторы. Сізді де бұл жерде ретім жоқ дегенмен, дұрыс айтуым керекпін. Осы аптаның ішінде тәуелсіз агенттіктің рейтингі шықты. Оған 87 вузға сын екен, жоқ ауыр оқыр. Соның ішінде, мемлекеттік университеті 9 орынға иеленіпті. Жүрін қатарына келеді.
Біз осы мақтанып жүргеніміздің барлығы, бұл енді оның негізінде қазіргі жасалғаны, бұл негізінде ана аға буын өкілдерінің орны ерекше. Мына университетке келген қалауға осындай жағдайға жеткізудің бастамасын бастап келген сол буын өкілдері. Әрқайсысы бір тарих, әрқайсысы бір аңыз.